Соңғы мәлімет бойынша қазір елдің 11 өңірі қызыл аймақта. Алматы, Жамбыл, Қостанай облыстары сары аймаққа енді. Облыстағы эпидемиологиялық жағдай туралы әріптесім баяндайды. Атырауда қауіпті вирус жұқтырғандар саны артып барады. Соңғы тәуліктің өзінде 437 адамнан ауру белгісі анықталды. Бұл биылғы рекордтық көрсеткіш. Оның 304-і облыс орталығында тіркелген. Ал теңіз кен орнында 25 жұмысшы вирус жұқтырыпты. Қауіпті індеттің өршуіне байланысты өңірде 1780 қосымша төсек орын әзірленді. Сондай-ақ теңіз кенішінде де қажетті орындар дайын. Өңірде коронавирус инфекциясының өршуіне байланысты негізгі медициналық мекемелерде қосымша 1800-ге жоқ төсек орын дайындалды. Қазір инфекциялық стационарларда 453 адам ем қабылдап жатыр. 10 науқастың жағдайы ауыр. Ал 646 адам үй жағдайында емделіп жатыр. Батыс Қазақстан облысы бүгіннен бастап қызыл аймақта. Соңғы тәулікте 186 адам коронавирус жұқтырған. Соңғы аптада аурушаңдық көрсеткіші 85% өсті. Оқушы саны 600-ден асатын мектептер қашықтан оқуға көшеді. Жоғары оқу орындары мен колледждерде лекциялар онлайн форматта өтеді. Мемлекеттік органдар мен мекеме кәсіпорындар қызметкерлерінің 70% қашықтан жұмыс істеуге тиіс. Ашық жобасында жұмыс жасайтын нысандарға қарамастан концерт залдар, театрлар, цирк, филармонияларға өткізуге жұмыс жасауға тыйым салынатын болады. Топтық шараларды бұл жұма намаз және немесе жаңағы мына мешіттерде, шіркеулерде, соборларда, синагогтарда барлық осы топтық шараларды ұйымдастыруға тыйым салынатын болады. Конференциялар, семинарлар, шығармалар, форумдарға да тыйым салынады. Маңғыстауда да эпидемиологиялық ахуал нашарлап кетті. Инфекция жұқтырғандар саны өткен аптамен салыстырғанда 21 есеге өскен. 9 науқас жансақтау бөлімінде жатыр. Жалпы өңір бойынша 7 инфекциялық стационар жұмыс істеп тұр. Облыста 50 мониторингтік топ карантин талаптарын қадағалайды. Бас санитар кәсіп иелерін сақтық шараларын сақтауға шақырды. Киіп кіруіне жаңағы әлеуметтік арақашықты сақтаудың бәрі бүгінгі таңда кәсіпкерлерді өздері ішінде қадағалауға тиісті. 19-ға шейін жаңағы жұмыс уақытысы төтенше жағдайлардың заңы бойынша жұмыс істейміз. Демалыс күндері сауда орталықтары, сауда ойын орталықтары, басқа да нелерге тек қана жасыл статусы бар кісілер келеді. Және де бұған жаңағы спа центрлер, фитнес клубтар, спортпен айналысатындар да осыған қосылған. Ал Ертіс өңірінде коронавирус жұқтырып ауруханаға түскендердің саны 2 есеге өсті. Бұған дейін тәулігіне 20 науқас тіркелсе, енді 50-ге жетті. Ал соңғы тәулікте 150 павлодарлық ауру жұқтырған. Осылайша өңір қызыл аймақ енді. Ауруханаларда әзірге 900 төсек орын жабдықталды. Эпидемиологиялық жағдай күрделенсе 4000-нан асыруға мүмкіндік бар. Бүгінде облыс тұрғындарының 78% вакцина алған. Ал қаңтар айының соңында ревакциналау науқаны бойынша медициналық препараттардың кезекті партиясы жеткізіледі. Омикрон штабына қатысты осы денсаулық сақтау басқармасы мен жаңағы күресу іс-шаралар жоспары жаңағы құрылды. Сол жоспарға сәйкес біздің бүгінде медициналық ұйымдардың дайындығы бар, яғни барлық керек қажетті ресурстармен қамтылған. Аурушаңдықтың өскен жағдайда төсек орындарының қажетті қоры ашылатын болады. Аурушаңдық өршитін кезде күрделі сценарийге біз дайынбыз. Кеше ғана жасылдан сары аймаққа ауысқан Ақмола облысы бүгін қызыл аймаққа өтті. Соңғы тәулікте 300-ге жуық адам қауіпті індет жұқтырған. Олардың көбі Көкшетау қаласы мен Бурабай ауданының тұрғындары. Ал бірнеше күн бұрын бұл көрсеткіш 6 есеге төмен болатын. Енді облыста шектеу шаралары күшейтілді. Жаңа қаулыдағы ең басты өзгерістердің бірі енді сауда орындарына тек жасыл статусы бар тұрғындар ғана кіре алады. Енді аймақта омикрон штамды табылуы мүмкін дейді дәрігерлер. Клинически, да, мы не исключаем наличие сейчас омикрона. Клиникалық тұрғыдан алғанда омикронның бар екенін біз жоққа шығармаймыз. Себебі оның тамақ жыбырлау, қызу, әлсіздік және бас ауруы секілді белгілер анықталып жатыр. Бірақ ол әлі зертханалық сараптамамен дәлелденген жоқ. Дегенмен сақтық шараларын күшейтіп жатырмыз. Ауру жұқтырғандар санының өсуіне байланысты өңірлерде қосымша төсек орындар әзірленіп жатыр. Мамандар сақтық шараларының жіті сақталмауы қауіпті індеттің өршуіне әкеліп соғып отыр дейді. Асланбек Шығыр, Талғат Серікқалиұлы, Дамир Берікұлы, Ақмарал Есімханова, Айгерім Ашықбаева, хабар 24.